бізде жоқ, шымылдық емес. Тағы да құпия мейман. Ешкім күтпеген қонақ. Кеше шет жағасын айтып едік қой. Арыстан шыққан кезде. Сол әңгімеміздің бір жалғасы болсын. Немесе нүктесі болсын. Әлеуметтік желіні бақылаған жандар. Арамызда қандай мәселенің болғанын білетіндер бар, білмейтіндер бар. Қысқасы, ол адам мен де біздің ұжымда реніш болды. Дәл арыстан сияқты бүгінде ол кісі барлығына нүкте қояйықшы дейді. Біраз уақыттан кейін. Я бізде экс қатысушы болған жан. Қатысушылардың көпшілігі Мұса деп отыр. Ол кісі дайын, Мұса ма, Мұса емес пе, өздеріңіз көріңіздер. Босын ханым бүгін бізде студияда қонақта. Ау, не болды, не болды, Шерхан? Қатысушылардың демі үзіліп кете жаздады. Жоқ, біз негізі Диана ханым нәрді ақылдасы, ұл болсын ханым деп. Айтыңыздаршы, мен сездім негізі бар. Үйткен, қош келдіңіз, қалайсыз, жағдайыңыз жақсы ма? Е, базар жоқ, тиктокер ханым, амансыз ба? Жақсы, жақсы. Сен кететінді Жоқ, сен жанымда отырған кезде айттың. А, сіз кетіп қаласыз деп па? Иә. Енді Айша жоқ, амандасып алайық. Қош келдіңіз, ұл болсын ханым. Көрдік. Иә, біраз уақыт араға салып, қанша бірнеше айлардың көлемі. Сол бірнеше айлардың барысында енді әлеуметтік желіде біз жайлы айтылмаған сөз қалмады. Қымбатты көрермен, оны көрген болсаңыздар, естіген болсаңыздар, ұжым бар, редактор ханымдар мен мырзалар бар, қатысушылар бар, мен бар, бәріміз. Иә, ұл болсын ханым. Сол жағдайдың барлығын қайтадан өзіңізден сұрасақ, шынымен де біздің жоба жайлы көз қарасыңыз, ойыңыз осын шалықты теріс болғаны ма? Жоқ, ол мәселе теріс болғанда емес, әрине. Енді қалай айтсам екен, енді біріншіден ашуға берілген мұрас, маған айтпай, бір арқамнан пышақ ұрғандай болды да. Пышақ ұрғандай? Енді ол пышақ ұрғандай қалай деп айтсам болады. Мен алдында да осы халықтың алдына шығып, өзімнің жағдайымды айтып едім ғой. Күйеуімнің қайтыс болғанын, қалай болып жатыр, не болып жатыр. Сол жақтан арқама пышақ ұрды мысалы. Қазір енді қандай жағдай болмасын, мен сондай көрем да өзім. Бір кішкене ренжіп қалсам, сондай қалай айтсам болады жаңағы не ғой менде жүрекке жақын қабылдайсыз ба? Да. Сондай болып қалдым. Бұрын ондай емес едім мен. Ал қазір біреу бір нәрсе десе, жақсы айтса да, жаман айтса да көтере алмай қалам. Жылап қалам жаңағы. Ренжіп қалам. Енді өздерің түсінетін шығарсыздар енді оны. Оны мен эфирде де айтып жүргем. Сол маған сол сол күні сондай бір арқамнан пышақ ұрған сияқты болып сезіндім өзімді ше. Сосын ренжігенім рас. Бірақ артық
кеткенім де бар. Оны түсіндім. Енді бір кісілер сияқты 2 жылдан емес, бір айдың ішінде ғой, көп ұзамай. Енді мен де былай айтқанда, мен де жауласқым келмеді. Шынымды айтсам, бір жағынан кеше Арыстан да келді ғой мысалы. Сол Арыстанның да маған несі тиген сияқты. Иә, өйткені Арыстан біздің студияға келгеннен кейін бірден сіз жаздыңыз, иә? Иә. Демек сол нәрсе сізге әсер етті. Әсер етті, ха. Әсер етті. И Арыстанның жағдайы мен де түсіндім да. Тоже сондай ситуация қалғанымды, ренжігенімді сондай. И соны түсіндім да, и ойым өзгерді да. Мен де жауласқым келмейді. Ертең бір жерде көріп қасақ, мысалы, қатысушылар болсын, сізді болсын, Альмираны болсын, жүзіміз ашық болсын деп. Шыны керек сол. Ұлбосын ханым, бізде жарнама, жарнамадан кейін әңгімені жалғастырамыз. Енді не деймін, қосылайық. Махаббат мекені ғана емес, мейірімділер мекені. Бізде ешқашан біреуге ренжу құқығы таңдау болмаған екен. Бізді бәрі ренжітеді, бірақ біз кешіруден жалықпаймыз. Өйткені әрдайым мейірім әлемді құтқарады, бізде жарнама. Қосылайық жобасы. Бүгін бізде қонақта Ұлбосын ханым. Қатысушылардың микрофондары дайын тұрған сияқты. Бірақ бірінші кезекте Ұлбосын ханымға өзіне мүмкіндік берсек, барлығын айтып ашып алуға. Және бұл жерде ең маңызды мәселе, маған айтпай мені жобадан шығарғандарыңыз маған сол сәтте ауыр соққы болды. Одан кейін ары қарай эмоцияма жауап бере алмай қалдым деген әңгіме ғой, иә, әпке. Иә, айтасыз. Енді шыны керек ашулы болдым мен. Ізаландым бір жанын. Неге олай мысалы басқа қатысушылар да отыр ғой, айлап, жылдап мысалы. Мені көріп қалды ма деген сияқты. Енді кімде болса да ізаланатын сияқты ғой бұл жерде. Кімде болса да. Хотя бір ауыз айтса, Ұлбосын ханым осындай осындай деп десе, мен өзім әйтеуір халыққа түсіндіріп өзім айтып шығатын едім ғой. Ортақ шешім деп айтсам. Мен бір өзімді сол жерде, бір өзімді бір төмен түсіп қалған сияқты болдым да, бір төмен сезініп қалдым да өзімді. Соған ашуландым мен шыны керек. Бірақ өкініш бар ма? Сол сәтте неге кішкене бір сабырлық танытпадым, эмоцияға неге тым ерік беріп қойдым екен, артық сөздер айтылып кетті деген сияқты. Өйткені күнде сіз жобадан шығып кеткеннен кейін менің парақшам жарылып кететін. Сіз жайлы айтып жатыр, редакция жайлы айтып жатыр, қатысушылар туралы айтып жатыр, жобаны жамандап жатыр, сіздің тікелей эфирлеріңіздің сілтемесін бір жүздеген мыңдаған адамдар жіберді десем артық айтқаным емес. Ол менің де телефонымды жарылайын деді негізі. Бірақ жарылған жоқ, аман қалды әйтеуір. Бірақ маған да көбісі осы уақытқа шейін әлі жазып жатыр халық. Әлі жазып жатыр, сізді эфирде жамандап жатыр деп. Мен кейін кезде айттым уже, жамандай берсін, болды. Мен ештеңке айтпаймын енді. Айтарымды айттым деген сияқты. Ал сіз өзіңіз сол эфирлерді, біз сіз жайлы, негізі біз сізге тіпті көп уақыт арнап, бұл мәселені қазбаламадық та, менің бір-екі сөзім бар еді, кім не десе де жобаның шынайлығын барлығы түсінеді, біледі. Біз үшін ең үздік жоба ол хақ деп айтқаным бар. Бірақ сіздің жекеңізге ондай біздің біліктілігімізде, біздің жұмыс жолдағы тәжірибемізде ондай нәрсе жоқ. Енді оның бәрін мен біліп тұрмын, түсініп тұрмын ғой. Олар маған әдейі айтады екен, мен соны түсіндім. Сіздерге басқаша айтып, маған басқаша айтып, шақыстырып, екі жақты, оларға қызық керек қой. Сонда істеп жатқан, мен білдім. Сосын айттым, айтса айта берсін дедім. Сенген жоқпын, шыны керек. И мен маған эфирді көріңізші, көріңізші, қосыңызшы, сіз туралы айтып жатырсыз. Жарнама жасап жіберейік пе? Жарнама жасап жіберейік пе қазір? Деп айтқан кезде... Жоқ, жасамай қойыңыздар. Болмайды ма? Жарайды, жарнама болмайды, қымбатты көрермен.
bir жанан смешно и грешно дейді ғой. Иә. Тура сондай болып тұр қазір менде. Негізі, сондай айтатын білдім да, мен түсіндім халықтың екі жақты шақыстыратын. Сол шыман телевизорды қосыңыз, сіз жамандап жатыр деп әлгінге шейін жазады. Бірақ мен қоспаймын да, қарамаймын да дедім. Маған ол керек емес, потому что мен бәрін білемін. Болды. Кім жамандап атыр, кім жамандап атқан жоқ мысалы. Шыны мен де ғой. Иә. Сол үшін мен ондайға берілген жоқпын. Бірақ өзімнің ойымда болды. Әйтеуір ерте ме кеш пе табысатынды. Потому что сіздерді білемін. Мен жалғыз мен емес жамандаған. Иә, солай қытылды. Талай адам кеткен жамандап, бірақ сіздер сол жаңа айтып отырсыз ғой өзіңіз, мейіріміз кең деп. Мен қабылдайтындарыңызды қайтып мені, енді табысатындарыңызды, мені түсінетіндеріңізді мен білдім 100%. Енді қазір халық былай ойлап жатыр. Біз сізді күштеп, қорқытып, зорлап, мына бір сары орындыққа отырғызып қойды. Неге? Бір ай бұрын ғана ана TikTok желісінде басқаша сайрап отырған ханым бүгін кәдімгідей қосақ жобасымен мейірбан дос ретінде татуласып жатыр деп. Соның себебін өзіңіз айтып кетіңізші сізді тамашалайтын халыққа. Халық қайтайын, қайқа қарап отырсың? Халқым мына жақта отыр. Халқым мен сіздерге айтайын, мені ешкім қорқыта алмайды екен. Тем более қосылайық, я мен сіздерді о баста да айтқан. Дұрыс қой. Жоқ, шыны мен ғой. Мені кім қосылайық? Бәрі маған бүйтіп айтқан кезінде. Сізді жамандамай қапсыз ғой, неге айтпайсыз деп мені провокация жасайды да жаңағы. TikTok-та болсын, прямой эфирде отырсам, қосылайық, айтыңызшы, мынау бүйтті ма, анау сүйтті ма деп сұрақтар қояды. Сол кезде мен жауап бермеймін уже. Кейін кезде жауап бермеймін. Сол кезде маған айтады, ой, бұны қосылайық, қорқытып болған ғой. Бұны соттатамыз деген, олар бүйтеміз деген, сүйтеміз деген. Енді бірталай әңгімелер айтатын, жазатын. Сол кезде мен ішкімнен қорқытқан жоқ мені. Деп жауап бермейтінмін. Сол үшін де мен айтарым, мені ішкім қорқытқан да жоқ, мен өзім келіп отырмын. Ау, айта беріңіз. Әркім айтады ғой, өзінің қалай айтады, жаңа айттым ғой, дұшпан болып қалғым келмейді. Жаңағы көрген жерде аманымыз түзу болсыншы деп отырмын, болды. Иә, адамның күні адаммен деп аға. Айбат. Мынау ақырып кеткен айраның бетіп апырып, бетіп сапырып, бізге ала, білмеймін енді бір ала жаққан, бір күйе жаққан адам болып кеп отырсыз ғой негізі. Бірақ енді сізден сұрақ қояйын деп едім ғой, соншалықты бір іштен сондай әңгіме шығатындай, соншалықты сондай бір ашу шығатындай, біз сізге не жасадық, не жаздық деймін да, ол бір сіз айтып отырсыз ғой жаңа, менің халқым депші, біз де халықпыз, біз сол халықтың санағындамыз, есіңізде болмасын. Сіз айтып отырсыз да жаңа, мені бір төмен түсіргендей депші. Ей, шырағым ау, ешкімді төмен түсіріп жатқан жоқ. Сен қосылайықсыз да өмір сүргенсің. Каждыйымыз өмір сүргенбіз. Саған қосылай тек қана осы жерде өзіңнің жаныңды, осы жерде өзің жұбыңды тауып кетсін деген мінезбен шақыртты. Ол бір. Сонда сен өзіңнің тікелей эфирде айтқан ақпаратың бәрі өтірік болып шықты ма? Біз жайлы айттың ғой сен сонда. Қосылай жайлы. Айбат өтірік айтпай үтіп. Сен туралы басқа қатысушылар туралы. Жоқ, жалпы осы жерде отқан әңгімені сен айттың ғой. Қосылайық туралы әңгіме сонда өтірік болып тұрма деймін да, сен сонда бізге жалған жала жаптың ба? Енді мен айтып отырмын ғой саған, ол өтірік шын емес. Жаңағы айтып отырмын ғой, ол ашумен айтылған нәрсе деп отырмын ғой. Қара, бірақ сен кезінде біреулерді кінәлағансың, туыстарыңды, ананы бар, мынаны бар, сен сол кінәні өзіңнен іздеп көрмедің ба? Сен осындай қысқа мінезіңнен, қысқа миыңнан өзің тұжырым қабылдай дегенсің да, жұрт сөйтіп солай ойлайды екенсің да. Айбат, сен артық кетпе, қысқа мысқа деп үйтіп айтпай қой. Сен өмір көрген адамсың ғой. Бізге қарағанда сен үлкен кісісің. Біз сені мына жерде әпше, апа деп, тәте деп сыйлап жүрдік та, құрметтеп жүрдік. А сен шығып кәдімгідей ауыр сөйлеген. Мына жерде екі сөйлемеші. Айбат, екі сөйлеме. Шын. Сенің өзің сөзіңші, мына прямойда TikTok-та отырған кезде сен кірдің да менің эфиріме, арағыңды қойдың ба деген сөзіңе қалай түсінуге болады?
Сен менен ішпедің, бірге отырып арақ ішпедің, деп айтатындай. Не үш, мен саған лично, саған лично тиіспедім. Мен қонбайтын әңгімені айтатын адам. Лично тиістің ба? Білмеймін мен қандай адам екенін. Деп саған лично, саған тиістің ба? Сен маған бір жақын адамға тиіскенсің. Маған сондай сөз айтатындай. Мен стакандас болып, немене, арақ ішпедім, үйтіп айтатындай. Керек десең мен ол ашшыны ішпеймін. Сен отырған кезде отыратын рас қой. Жоқ, не үшін кіріп олай айттың? Кезде отырдың ғой сондай состояниемен. Көрдік қой біз сені. Неге өйтіп жала жауып отырсың сен? Жоқ, айбақан тиіспесе тиіскен адамдар біз сөйлейсің. Сондай артық әңгіме. Сен мен қазір халықтың алдында төмен түсіргім келіп тұр ғой, иә? Бірақ это у тебя не получится. Сіз разведчиксіз. Бір нәрсе айта салайыншы. Тиіспеген адамдар, тиіспеген адамдар үндемей қойыңыздар, тиіскен адамдар сөйлейікші енді. А сізге тиісті ме? Сөйлесін. Иә, тиіскен адамдар. Біз мен негізі қатты сыйлайтынмын Ұлбосын ханымшы. Бірақ енді разведчик болған екен ғой, сіздің айтуын бойынша. Біздің мына жерде ара қатынасымызды бір тиынға шығарып тастадыңыз ғой. Бірақ сіз прекрасно білесіз, екеуміз бір айырылысқан кезде қандай ситуацияда болдым, қандай халде болдым. Сіздің қасыңызға барып совет сұраған, мен ақымақ екенмін ғой. Сізден совет сұрап, үлкен кісі болғаннан кейін бір ақылын айтатын шығар, қыз жағынан болсын, мен жақтан қателік бір айтып беретін шығар деп. Сөйтсем, біздің ара қатынасымызды эфирде отырып не айтқансыз вообще? Қандай совет сұрадың сен менен қамы? Есіңізде ма туған күніңізде қасыңызда жалғыз өзім отқан кезде быт-шыт болып жатыр біз ара қатынас. Маған айта кетіңізші, ол қай жерде мен қате кім жатыр деп. Сен ол кезде совет сұраған жоқсың, сен ол кезде отношениең туралы айттың, болды. Мен соған жатпаймын. Бірақ білмеймін ғой енді қандай. Деген ол вообще басқа әңгіме ғой. Сіздікі ғана дұрыс болып отыр ғой жалпы бұл жерде. Қамы, мен сен туралы ештеңе айтқан емеспін. Ұлбосын ханым, сәлеметсіз бе? Ұлбосын ханым, сәлеметсіз бе? Мен сөйлеп жатырмын. Ну, как обычно сөйлеп жатырмын дегенім ғой. А то жобадан шығып кетішермін деген бір сіз айтқандай. Ұлбосын ханым, қараңызшы, сіз походу бар ғой, закон бар екендігін білмейтін сияқтысыз. Өйткені бар ғой, Диана ханым, иә, әрине андай. Өтірік деді, басқа деді. Бірақ та біз мына жерде отырған адам болғандықтан, ара қатынас құрғаннан кейін және де осы жобада қаншама отбасылар құрылып шыққаннан кейін понятное дело, что бұл бас шынайы, что бұл жерде өтірік нәрсе жоқ дегендей, дұрыс па? Сіз бізді тура ана жаққа жамандап, ең басында Ұлбосын ханым қандай екіжүзділік деймін да, ана жақпен байланыстырып бізді, ана кісілер сендерге қолдаушы, мен сіздерге көмектесемін, айтемін, бүйтемін деп алып, потом барлығына, олардікі барлығы өтірік, ана өтірік, мына өтірік. Но оның барлығы былай тұрсын, Диана ханым да, жоба жайлы кім не демей жатыр да, шығып барады, а потом өздері келіп осы жерге қайтадан кешірім сұраймын, менікі қате деп келе жатыр ғой. Бірақ баянның алдында, например, да, мен баянның орнында болғанда, мен конкретно жаңағы законмен бұл кісіні қудалаушы едім. Баянды, например, өз тікелей эфиріңізде сіз кәдімгідей өте төмен дәрежедегі қыз ретінде көрсеттіңіз да, баян үшінде екінші күні жылап, менің анамның жүрегі ауырып жатыр, давлениесі түсіп кетті, кәдімгідей өлім алдында қалды деген кезде, сіз бір рет хотя бы звондап кешірім сұрадыңыз ба? Ұлбосын ханым, саламатсыз ба? Мен айтамын да, мына кісі тоқтай тұрыңыз, мен сөйлеп отырмын. Айдананың сөзіне жауап берейін. Айданаға жауап берсін, одан кейін сіз сұрағыңызды қоясыз. Қоясын, асықпа, осы жерде отырмын ғой. Айдана, сен арамыздағы әңгімені білмейсің. Баянның әпкесі маған аудиозапистерім бәрі тұр, аузына кейін оттағаны. Хочешь, мен саған қазір соның бәрін көрсетемін. Сізге, конечно, сөйлейді. Сізге, конечно, сөйлейді. Мен сол кезде қалай мені оттап, балағаттап жатса, мен неге айтпасқа? Айтқаным рас. Оны мойындаймын. Ал егер де сотқа баратын болсақ, менің де доказательствам бар балағаттаған. Так что мына жерде өзіңді бір умная, бір керемет санамай ақ, үйтіп айтпай ақ қой. Ұлбосын ханым, мен умная, керемет болғандықтан үстіп. Сен өзің сөйтіп көрсетесің постоянно. Я көрсетемін, есть. Ұлбосын ханым, саламатсыз ба? Мен айтамын да, конечно, сізге жазады, сіз мені неге теңедіңіз ана жақты? Қалай сіз мына жаққа келіп отырсыз? Сізді тоқтай тұрыңыз, мен сөйлеп отырмын. Аудиозаписьтерім бәрі менде тұр, сақталады. Мен сізді тыңдайықшы иә. Сіздің бар ғой, не только бетіңізді, денеңізді тілсе де қан шықпайтын адамсыз. Өтіріктің түбіне сүңгіп кеткен адамсыз. И вообще шетініңізде ол рас нәрсе, өтірік емес. Мына жақта отырып ап, біреуге неше түрлі нәрсе айтпаңыз үйтіп. Ұстап алған, видео құлап жатқан, жаңағы ішіп жатқан, сіз бар ма видео? Бүгінге мен ойлаймын, онсыз да лас тақырыптар өте көп көтерілді. Объективті пікір, өздеріңіздің ашуларыңыз. Біріншіден, мен сенің шешең жүрегін мен ауыртқан жоқпын, өзің осындай қылықтарыңмен әбден давай кеткенсің, шешеңді жүріс тұрысыңмен давай кеткенсің. Маған үйтіп шешеңді жаппай ақ қой, пожалуйста, жаппа маған. Бұл жерде бір Зақтың әдемі әні қойылса ғой, шіркін, ай, шіркін.
ақыры кетекші болма. Қарашы, мынаны нәрседе қаз тим айтасаңшы өтініш, мен де жамандады ғой Айдана екеміз дегенде ғой. Салман сапке қош келдіңіз. Енді сіз білесіз, я біздің тараптан сізге қарай сыйластық болды. Ол әлде бар негізі. Сіз не десеңіз де, не демесеңіз де, ол маған ешқандай бір керін алып келмейді. Просто жан Айдана сізге бір нақты сұрақ қойды да, бірақ сіз ол сұрақтан ауып кетіп, баянды қозғап кеттіңіздер. Жауап беріңізші, сіз 200 адамсыз ба? Жоқ, мен 200 адам емес. Онда неге сіз олай айтасыз? Көпір боласыз, туған күніңізде мәселесі болды, например, Айдана өз көмектесті, мен кеп сізді бір әпкем ретінде сыйлаймын. Мен дәл сыйлап кетем. Мен жаманда беріңіз, мен сізді сыйлаймын до конца. Просто жауап беріңізші, сіз 200-дісіз ғой. Неге сіз мойындап атқан жоқсыз? Керек емес өйтіп 200-ді деп, бұл жерде отырған бәрің 200-сіңдер. Хорошо? Бәрін 200-сіңдер. Не надо мені қосып, о жерде. Мен қоспадым. Мен әлі 200-ді болатындай сендер сияқты. Сен өзің, Данияр, қанша болды отырғаныңа? Саған последний раз үміткер қашан келді? Хорошо, мен түсіндіріп берейін енді. Қараңыз. Жауап берші. Соңғы саған үміткер қашан келді? Мен год назад или полгода назад қашан келді? Жоқ, мақұл, тыңдаңызшы. Мен сізге жалпы жауап берейінші, жалпы осы сөзіңізге. Сіз екеуіміздің айырмашылығы неде? Үміткер жоқ болғаннан кейін екеуіңде де, Айданада да қашан ол саған келді? Хорошо, мен последний раз. Ты помнишь? Я, например, помню, через два, екі айдан бер, мен бірақ үміткеріңді көрдім. Жарайды, апке, мақыл, сіздікі дұрыс. Енді мен айтып бітірейінші. Түк шықпағаннан кейін екеуің бір-біріңді қолданып жүрсіңдер. Ойлай беріңіз, айтып бітірейін. Умейте говорить, умейте слушать. Қараңыз, мен сізбен айырмашылығымды айтайын ба? Мен осында отырғаныма екінші рет келіп тұрмын, 5 жыл бұрын болғанмын. Мен даже 5 жыл бұрын шығып кеткеннің өзінде де жобаны жамандамағанмын. Менде әлі күнге шейін сәлемім түзу, қандай жағдай болмасын. Сіз өзіңіздің жасыңызға сай болсаңыз, бізге жақсы пример алып келсеңіз, біз сізбен араласуға дайынбыз әрине. Но бірақ та сіз уже өзіңіздің жасаған іс-әрекетіңізбен бізге деген қарама-қатынасыңызға қарағанда сіз 200-ді адамсыз. Это факт. Нұрсұлтан. Жана ханым, енді бұл жерде Айдан анық көрініп тұр ғой, что не істеп жатқаны кінәлі екенін. Да бұл жерде енді баса кінәсін түсініп отырып кешірім сұрап отырған адамнан айналу керек, негізі бар ғой. Кінәсін просто эмоцияға беріліп келе жатырмын. Конечно, бәрін негатив, ол Айдан анық айтқан сөздерін бәрін стримде отыр. Қазір сіз мысалы үшін Ұлбосын ханым осы жерде өкініп отырсыз ғой істеген іс әрекетіңізге. Сізге тікелей сұрақ, өкініп отырсыз ба? Өкініп отырған жоқсыз ба? Мен өкінетін де адам өлтірген жоқпын. Вот именно, енді қара. Так, қараңыз, тоқтай тұр. Нұрсұлтан, сен айтайын. Тоқтай тұрсай, Бекзат аке, тұра тұршы. Мен саған Нұрсұлтан былай жауап берейінші. Тұра тұршы. Тоқтай алмаймын. Нұрсұлтан, мен саған былай жауап берейін. Давай. Кеше Арыстан келген кезде, Арыстан не деп айтты? Не болса да ішімде қасын деді. Сіз неге? Менде де солай, ішімде қасыншы болды. Жарайды, Нұрсұлтан, сұрағыңызды жалға кетейін. Өкініш жоқ деп тұрсыз ғой. Егер айтылған сөздерге, сол тікелей эфирге өкінбейтін болсаңыз, неге ұсыныс білдірдіңіз? Мен осы жерге келейін, осылай татуласайық. Егер өз пікіріңізде қалсаңыз, онда бұл татуласудың да ешқандай мән мағынасы жоқ деп ойлаймын. Егер сіз әлі де біздің қатысушыларды, біздің ұжымды, біздің жобаны жаман көрсеңіз. Сөзіне қарай не айтып отырмын ғой, атак өте келгеннің өзі түсінікті емес па? Түсінікті емес. Мүмкін сіз қазір келесіз, біз татуласқандай кейіп танытамыз, ал 2 сағаттан кейін сіз қайтадан TikTok желісінде отырасыз да, қосылайық жобасы осындай. Мен бардым, мәжбүрлі түрде бүйттім, сөйттім, ал негізі ол расымен де осындай сорақы жоба деген сияқты. Мен осы жерге келген себебімнің өзі, ол менің қателігім түсінгенім, мысалы, артық кеткен сөздерім үшін, мысалы, түсінгенім. Жаңағы достасу ретінде ғой. Жана ханым айтып өтсек бола ма? Ұлбосын ханым, сізде былай да, просто мен келгенім осы жерге дәлел емес па, анау емес па, өкінбеймін деп отырсыз да, бірақ та барлығын сіз келе сап кешірім дәлі сұраған жоқсыз ешкімнен, бірақ та сразу 200-ді қып барлығын есептеп салыңыз. Бұл жерде 200 сіз алаяқсыз, барлығы тістеніп отыр негізінде сізге қатысып сөйлеуге, бірақ та білмеймін, маған бәрібір, шынымен де сіз иә ішесіз, ол рас, и сіз алаяқсыз, сіз 200-сіз, потому что сіз осыдан кейін кетіп тағы да айтуыңыз мүмкін. Сіз осыған дейін енді айтыңыз, е, ол жалғасады. Бекзат, қазір ғана саған айтылды ғой. Бұнда не бол жетеді. Керек емес, ішесіз, бір как будто шындай адам ұғып отқан жоқсың. Какая разница, тұрады ұғады жайлап. Мен немнеге сөйлей алмай отырмын вообще?
Vaşı söyletip yatır Cana Hanım baba. Söyleyiniz. Sizin aşıkınızda aytayım mı? Sizde bir alt adam koldak betse, oy bay, ol bolsun hanım sizinki dürüstüse, siz koronan risk takıp alat ekeniz. Jelde dürüst aytıp atır, kazı girsiz sırtka çıkan kezde, kaytadan jamandap şuğunuz mümkün. Ol bolsun hanım, o kerek emes. Siz kazır aldığınızda kilisap, halkı dattap atsın. Ey, olarga so kerek eken koydum. Siz söyledi auditoriya aytıp atkan adamlarınızı kazı merkeke dattap atsın bir sözü ben aytkanda şey. Bir jaka bulay bursa, bir jaka bulay bursa, o kerek emes. Misalga kan, şıktınız, jamandadınız. Bir jarım mın, mın adam karab otur. Kaz kanç adam karab otur? Ar getse bir 40 adam karab otur. Onun bär ne degen söz? Onun bär sizde ahmaqtıkka salıp adamda. Aytsın aytsın. Sizde aldığınızda ayda jok nerseleri de aytınız. Son nerseni siz tüsünüp biz nerede sal katı pikir aytsak bizge at. Siz basınızı iyip indemey oturatın jöniñiz negiz. Şındıkka kengizde. Jana ханым. Kızar jigiter jäne aşulanuudun kökesi osu eken dep auzdarıñızga ağ itkirip köge çıgıdın kajeti jok. Özleriñizdi abroylu türde ustaŋız. Тима. Я жана ханым менде сону айткым келет. Негизинде канча не айтпаса да, хотя бы үлкен адамго сиз деп сөйлейк я багына бер сен деп атсыңдар да. Билмейм, бирок мен Улбосун ханын орнунда болгон кезде мен мына жерге келмейтин деп эдим, шынымды айтсамчы. Бир не кеширим деп сұраған жоқсыз, барлығы. Тима, сен де келдің ғой. Қанша рет келіп кеттің? Байдан шыққан қатын құсап, сен де келдің ғой. Іштеме жоқ. Мен жамандап кеткен жоқпын. Мен бұл жерде адамды өлтіріп кеткен жоқпын. Іштеме жоқ. Әр адам қателесет, дұрыс па? Сен де қателесесің. Бұл жерде отырған каждыйда қателік болады. Бірақ мен де қанша шығарып жүрсет жоқ, мен айтсайшы. Төмен түсіріп, ондай әңгіме айтпай қойыңдар. Жобадан қанша рет шығарып жерсе де мен Найха келіп, бірінші очерет кешірім сұрайтын. Жобадан Диана ханым сізден кешіріңіз. Қатысушылар кешіріңдер деп. Сіз де сөйтіп келіп, қаз бірінші очерет кешірім сұрағанда мүмкін біздің әңгімеміз өзгеретін еді. Ұлбосын ханым баймайды. Жоқ, мен кешірімге бір кешірімі де керек емес деп ойлаймын. Негізі бізге ол нәрсе потому что өтірік. Және Диана ханым мына мейірімділік туралы айтып отыр ғой. Қашанға дейін мейірімді бола бересіздер? Құдай-ау, бір қою да керек ау деймін де осы нәрсенші. А то бәрі сыртқа шығып алады да, баяғы естіп алғандарын бәрін айтып қайттан сүмірейіп келеді. Айтып қайттан келеді. Кезінде сіз естіп алғансыз, сол кезінде бір шығып кеткен қатысушылардың сөзін, дәл сол сөзді сіз қайталап бердіңіз. Одан еш нәрсе ұтпадыңыз да, өз абыройыңыз төккеннен басқа. Просто сол нәрсені ұғынсаңыз екен, болды. Шерхан, енді айтып жатырсыз ғой, қашанға дейін мейірімді боласыздар. Неге біз үнемі бұндай жағдайларда жылы қабақ танытуға тырысамыз, өйткені біз білеміз. Ашуланған қатысушы қайта айналып, ол 2 жыл болсын, 1 жыл болсын, 1 ай болсын, бәрібір де келеді, өзінің қателігін мойындайды, өзінің өкінішін айтады. Одан кейін біраз уақыт өткен соң қайтадан мен қатысушы болып көрсем қалай, маған тағы бір мүмкіндік беріңіздерші деп айтады. Және ол кездерде де мен сенімдімін, біз ол қатысушыларды алуға да дайынбыз. Иә, Диана ханым, осы жерде айтайыншы, жаңа айтып отырған сөзіңізбен толықтай келісемін. Ата айналып қазығын табады деген, яғни сол қазығына жаманшылық жасамай адамгершілікпен қарап кету керек еді кеткен адам. Және де айтқым келетіні, көпті көргеннен емес, білгеннен емес, көргеннен сұрайды. Бұндай кісіге қарап отырып мен не сұрарымды, не көргенін сұрауымды шын айтайын білмейді екем. Және де сыйластық танытып жатырмыз жалпы, бірақ бұл кісінің сыйластығы бір шектен тыс, қалай десем болады, әсірелеп жіберді. Жаңа өзіңіз айтып жатсыз осы ханым, айбат бір сөзінде айтып қалды, жаңағыдай бір ауыр сөз сіз айттыңыз, менмен жаңағыдай бутылкас болып бедің деген сияқты әңгіме. Иә, дұрыс айтасыз, факт жүзінде сондай болған жоқ қой, сізде баянның қасында болған жоқ, сондай нәрсе не үшін айтасыз деген әңгіме ғой. Сізде дәлел жоқ, просто халыққа жаман атты қылып көрсетудің қажеті жоқ. Сіздің қызыңыз бен жасты қыз. Алмат, мен саған тағы да айтамын, әпкесі маған балағат сөздер айтқан. Ол сізде дым шаруашылық, сіз бастап отырсыз барлығы. Даже шашылу болған кезде де айтқан, ол бұл шықпай тұрып та айтқан сөздер де бар. Оның бәрі менде тұр сақталып. Бізде жарнама, жарнамадан кейін жалғастырамыз, және бізде тағы да жаңа үміткеріміз бар. Қосайық жобасы жарнамадан оралдық. Бізде белгілер бар. Бүгіндікке мүлдем ұмытып кеткен екенбіз. Мүлдірде неге ол дейді. Бекзат, сіз дейді. Неге мен дейді. Я, қымбат та тағы белгі бар екен. Неге сен дейді. Арина. Я, Диана ханым, мен дем.
Қош келдіңіз, сұл болсын қадым, сізді өте қатты сыйлаймыз негізі. Қатшыларда кішкене ашулы болып жатыр енді, үйтіп қатты қабылдаған сөздерді. Шынымен де қазір де айтып жатыр ғой, сендер болмадыңдар ғой, біз столда отырмадық қой дегенде. Сізге шыққаннан кейін, сізге жаман сөздер айтқаннан кейін, сізге осы жерде отырып болғаннан кейін, сіз сондай сөздер айтқанда өзіңізге ұялмадыңыз ба? Өзіңізге кішкене болса да біртүрлі болмады. Мына есіктен кіріп бара жатқан кезде кішкене намыс, ұят деген нәрсе болады ішінде. Например, сіздің орныңызда болсам, мен вообще даже мына есікке қарамайды да кимейтін едім негізі. Бет болмайтын еді да келетінше. Әрине. Шыны керек. Не олай артық айтудың қажеті жоқ. Жоқ, мен артық айтып отқан жоқ, мен қалай бас сөйтіп айтып отырмын. Мен жай айтып отырмын. Осы жерде отырған бәрің бастарыңнан өтетін нәрсе ғой мысалы. Қателік жібересіңдер, жібермейді емес, талай жібердіңдер ғой. Жоқ, қараңызшы, жоқ, қателікті жібереміз, дұрыс, қателік негізі жібергенде дұрыс. Бұл жерде сендермен ұрсайын деп келген жоқпын. Түсінген дұрыс та. Ұрсайын деп келген жоқпын шыны керек, иә. Бұл жерге сендермен ұрсайын мәселемізді. Бет жұлсайын, баж-баж етіп отырайын деп келген жоқпын негізі. Мен бұл жерге татуласайық деп келдім шыны керек. Біріншіден мен Диана ханымнан кешірім сұраймын. Мен Диана ханым маған еш уақытта қарсы шығып, немесе мені ренжітіп, ялмасы мен сыйламаған. Бірақ сіз айтыпсыз ғой, Диана тек қана эфирде ғана момын, ал сыртта сіздер оны білмейсіздер, ол сондай ұсқынсыз адам деп айтыпсыз ғой. Мен сондаймын ба, болсын ханым? Мен оны жаңағы айтқан адамның өзіне ответ бердім да, ол қарап отырсаң, не жаңағы жұрттармен прямой эфирде сөйлесесіз ғой. Сол кезде өздерінің жауаптарына солай жауап берсем, сондай мен жамаған жамандаған сияқты болып қаламын да негізі. А негізі ондай емес. Сол үшін де мен сізден кешірім сұраймын, Диана ханым. Былай қарап тұрсаңыз менен кішісіз ғой. Кіші болсаңыз да мен сыйладыңыз, мен де сізді сыйладым. Негізі сізге деген еш нем жоқ. Жамандығым жоқ. Ренішім де жоқ сізге. Былай қарап тұрсаң. Менде де сізге ешқандай ренішім жоқ сізге. Қатысушыларды былай қарап отырсаң, мен де бұларды бүйтіп отырып алып жамандаған жоқпын. Енді былай қарап тұрсаң, мен үлкенмін ғой, осы жерде үлкен болып отырдым. Сіз қанша мен генерал деп мәртебемді биікке көтердіңіз, иә? Рахмет сізге. Бұл жерде баян мысалы менен кіші тоже. Енді бәрі кішісіңдер ғой енді. Баян мен басында сенмен татуластым, неттім, иә. Бірақ енді қазірде мен өз үлкен басымды иіп сенен де кешірім сұрай аламын. Себебі мен ондай 200-ді деп айтатындай мені жаңағы өтірікші, ялмаса мені бір жаман адам қылып айтатындай ондай адам емеспін. Мен де өз қателігімді түсінетін адаммын. Сыйласуды да білетін адаммын, жақсылықты да түсінетін адаммын. Қате жерде кешірім сұрай алатын адаммын мен. Шыны керек. Бірақ олай асыра сілтеп мені жерден алып, жерден салудың қажеті жоқ. Баян, мен сенен кешірім сұраймын. Ұлболсын ханым, иә. Негізі. Енді мен бұл жерде екі таяқтың ұшы болады ғой, сенен де қате кеттім, менен де, иә. Бірақ мен сенен үлкен болып кешірім сұрауға дайынмын. Иә, Ұлболсын ханым, енді негізі деймін да, Диана ханым, мен енді шашым жылысып, андай сөздер болды ғой, жаңа жеңіл жүрісті деген сияқты. Конечно, мен сестралар бәрі жазады. Жазбағанда ше сізден. Бірақ мен ешкім емеспін ғой, бір Аллаққа тапсырдым, Аллах сізді кешірсін. Вот. Рахмет. Жоқ, мен негізі нем жоқ та бұл кісіге, просто білмеймін, ана жақта тиктокта сөйтіп айтып жатыр, айтып жатыр. Шын, мен баян сені жүрек жұмсақ, қазірдің өзінде жылайын деп тұр. Мен мен бірінші қадам жасап кешірім сұрағанның өзіне жүрек жұмсарып жылайын деп отыр. Тура мен де осындаймын. Қарап отырсаң. Күшті, қандай әдемі. Иә, ол мәселе ода емес, Құдай сақтасын, жаңа айтып отырсыңдар ғой, ішкі, ішті, мішті. Мен олай шетін әйел емеспін, Құдай сақтасын. Қайдан шығарып алғандарыңды білмеймін. Енді мені төмен түсіргілерің келіп, халықтың алдында жаңағы жексұрын қылып көрсеткілерің келіп тұрса, жарайды, оны өздерің біліңіздер. Бірақ та мен сіздер ойлағандай адам емеспін. Тағы да айтамын, мен де кешірім
қателігімді түсінетін адаммын, айттым ғой жаңа, кешірімді де сұрайтын білетін адаммын. Сыйласа, сыйлағанды сыйлайтын құлы бол дейді ғой. Тоже сыйлағанды білетін адаммын. Бұл жерге мен сендермен ұрсуға нетуге келген жоқпын. Мен де адам сияқты түсінігімді, анау қателігімді түсініп, жаңағы татуласуға келдім. Болды. Иә. Ұлбосын ханым, және сіз бізге бірнеше күн бұрын жазған кезде, егер бізде реніш қатты болса, өкпеміз қатты болса, біз бүгін сізді шақырмайтын едік. Бізде ондай реніш болмағаннан кейін сізге деген көңіліміз түзу болған соң шақырып отырмыз. Онда тұрған еш нәрсе жоқ. Адам кішірейгенмен оның алдындағы мәртебесі өспесе түспейді. Осыны ғана есте сақтаған жөн. Ал жаман адам деп жатырмыз ғой, негізі өмірде жаман адам болмайды. Адамды жаман ететін тек қана белгілі ситуациялар, өзінің жасаған істері ғана. Ал негізі жаратылысы бойынша барлық адамдар күшті. Жақсысы да болады, жаманы да болады әр адамның ішінде. Сондықтан сізге тілейтінім, жақсы қасиеттеріңіз көбірек, бір салмағы мықтырақ болсын. Бақытты болыңыз, аман болыңыз. Білген бүгін үлкен басыңызбен бірінші болып келіп қадам жасағаныңызға алғыс айтамыз. Мен ұжым тарапынан айталамын, бізде ешқандай реніш сізге жоқ. Көрген жерде сыйластығымыз, сәлеміміз түзу болсын. Неге еткені бірінші кезекте сіз біздің анамызбен жасты кісісіз, ал біз анамызды сыйлап үйренген халықпыз, балаларымыз, қыздар, жігіттеріміз. Сондықтан қызыңыздың қызығына тоймай, аман есен жүре беріңіз, бақытты болыңыз, аман болыңыз, барлық тілегендеріңіз орындала берсін, ауырмаңыз, деніңіз сау болсын. Рахмет, рахмет. Мен білдім ғой сіздердің мені кешіретіндеріңізді, түсінетіндеріңізді біліп келіп отырмын ғой. Көкірегімнен итермейтіндеріңізді білдім, түсінетіндеріңізді. Енді қатысушыларға да жамандығым жоқ. Бәріңіз бақытты болыңыздар. Ешқандай сіздерге жаманшылығым жоқ. Әр қайсыңыз бақытты болуға лайықсыздар. Енді ренжітіп қойсам, кешірім сұраймын. Одан мен кішірейіп қалмаймын, я болмаса абыройым түсіп қалмайды. Енді мен де түсінесіздер. Қазіргі жағдайымды, қазіргі ситуациямды, қазір өз-өзімді әрең ұстап отырмын. Ал сыртта, мысалы, қазір студияда, я белгілі жағдайлармен кетіп қалатын болса, ұжыммен ренжісіп қалатын жандар болса, я сіздер ашу үстінде, эмоция үстінде не айтсаңыздар да, халық ақымақ емес. Ол бір сөздерден біздің көрермендеріміздің саны азайып қалған емес еш уақытта, я көбеймесе әрдайым. Сондықтан бұл жерде бәрібірде көрерменнің қалың ықыласын еш уақытта жай жоғалтып алуға болмайды. Оны міндетті түрде еңбек арқылы, нәтиже арқылы ғана біз өз-өзімізге алдық, және сол жолдан таймай келе жатырмыз. Ол біздің ұжымның сондай бір үлкен жемісі әрі еңбегі. Сондықтан бүгінгі түйін осы болсын. Жалғыз мен емес қой, өйтіп эмоцияға беріліп жамандап қойған мен емес. Сол үшін ол мен айтты екен деп халық көрмей кеткен жоқ. Иә, иә. Ойбай қосылайық, мені қолдап кеткен жоқ мысалы. Сол үшін де халық та түсінеді деп ойлаймын бәрін. Халыққа да осы бәріне түсіндіру үшін. Енді Ұлбосын ханымның жағдайы осы студияда отырған қатысушыларға үлкен сабақ болсын. Бәрібір де егер айтып қалсаңыздар, кейін іштеріңізде белгілі өкініш пайда болады да, бұл студияға кіретін есікті өздеріңіз қағасыздар, іздейсіздер, кім арқылы келсем болады, қалай кешірім сұрасам болады екен. Сондықтан ең қате шешім ол әрдайым эмоция үстінде қабылданған шешім. Біздің бұл қатысушылардан енді ондайды күтпейміз деп мен кесіп те айта алмаймын, өйткені өмір барлығын бізге үйретті, әсіресе осы біздің 4 маусым. Рахмет, Ұлбосын ханым, бақытты болыңыз, аман болыңыз, сау болыңыз.